Масын, айналайын, итермеңіз, әрке. Хош, бекеш итермеңіз, итермеңіз. Білген біліміңіз. Білген өзіңіз айта беріңіз, айта беріңіз. Бұл жасы 72-ге келген ұл бала ана. Кәсібі үйіндегі 5-6 биеден саулатын қымызын күн сайын осында келіп саудалау. Кейуананың айтуынша, сол арқылы нәпақасын табатын көрінеді. Ал заңға бағынып, әкімдік қызметкерлерінің ұсынған сауда орнына барғысы жоқ. Себебі онда бәсекелестік мықты, тауары өтпей қалуы мүмкін. Бір қызығы, үйір жылқының егесі өздерін күн көрісі қиын отбасына жатқызады екен. Бізді түсінетін болсаңыз, мүмкіндігі жоқ қайыршымыз күлтірмей. Біз қайыр тілеп отырмыз. Жаным, біз қайыр тілеп отырмыз. Қайыршымыз. Бала шағамыз үйде аш, бізге үйге барғаннан бізде өшерде отырып қайыр тілеп, өлген жақсы. Біз көрге кіргенге асығып жүреміз. Не сатасыз? Қымыз сатам. Үйімде қымызымды әкеп сатам. Қымыз? Қымызымды әкеп сатам. Қымыз деген қадабай, өзім сауам. Қадабай табар емес. 5-6 бие бар. Аудан әкімдігі мамандарының айтуынша, бұл осындағы кез келген саудагердің жаттанды сөздері. Өздерін өзгеден пысқай санайтындар, көше бойында тауарын тезірек өткізуді көздегендер. Жыл басынан бері осы жабайы сауданың алдын алу үшін 50 рет рейд жасалып, 701 миллион теңгеге 612 хаттама түзілген, бірақ нәтиже жоқ. Осылай қолып жүреміз, басқа не істейміз оған? Соттап жүре алмайсың, басқа қала алмайсың. Ол кісілерді әтер нәпақасын тауып жүрген азаматтар ғой, бала шағамыз, бағамыз деп. Алайда енді түсіндіріп, осылай жүреміз, амал жоқ. Түсініп жатқан жоқ, қол түсінбейді ғой. Және өзің төлесіп көрдің, түсінбейді ғой. Біреуі түсінеді, біреуі түсінбейді, енді барлығы бірдей емес қой. Бірақ айтып түсіндіріп жатырмыз, бұл кісілердің бәрін жаңа базарға апарып отырғызғанбыз бұларды да. Бірақ жаңағыдай өздері қашып кетті. Әкімдік қызметкерлерінің сөздерін мынау жаяу жүргінші жолында дастарханын жая салып, ас ішіп отырғандар растап отыр. Мемлекеттік қызметкерлердің осындай заң бұзушыларға түсіндіру жасағаннан өзге қауқары қалмаған. Тек жергілікті полицейлер 5 айлық есептік көрсеткіш айып салады. Бірақ одан аяқ тартқан саудагерді көрмейсіз. Нұрлан Күдерұлы, Талғат Әбдінәбиев, Сергей Константинов, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.